Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ әдебиеті сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы шешендік өнер. Бұл сабақта біздер шешендік өнер дегеніміз не? Оның нақыл сөздерден қандай айырмашылығы бар? Шешендік өнердің қалыптасу кезеңдері, оның қалыптасуына үлес қосқан би шешендер туралы ақпарат алатын боламыз. Сонымен қатар, шешендік сөздерден алынған үзінділерді шығармашылық жұмыстарда тиімді қолданып үйренеміз. Олай болса, шешендік сөздерге қатысты мына бір бейнематериалды бірге тамашалайық. Шешендік өнер ақындық, жыраулық, жыршылық, айтыс секілді қазақ әдебиетінің өзіндік ерекшелігін көрсететін негізгі жанрлардың бірі. Шынайы шешендік өнер қиялдан тумайды, өмірлік оқиғалар, табиғи құбылыстар түрткі болады. Шешендік сөз өнері жайлы Ахмет Байтұрсыновтың әдебиеттанытқыш деген еңбегінде ол кісі былай дейді: шешендік сөз өнері байымдаманың ішіне кіреді дейді. Байымдаманың басқа тараулары сияқты ақылға әсер ету жағымен қоса, шешендік сөз өнерінің қыздырма, қоздырма деген бөлімі болады. Яғни адамның қанын қоздырып, жанын елжіретіп, кез келген нәрсеге нақты дәлел арқылы соған сендіріп, тыңдарманды өзіне етіп алатын қасиеті болады. Сондықтан сөз арқылы адамды төрге де шығаруға болады, көлге де кіргізуге болады деген қазақтың сөзіне ахаң осындай дәлелдермен келтірді. Қазақ ауыз әдебиетінің ерекше бір жанры шешендік өнер. Халқымыздың даналығының үлгісі, шешендік сөздер ғасырлар бойы халық сынынан ерекшеленіп өткен құнды мұра, асыл қазына. Шешендік өнеріне ерте замандардан ақ үлкен мән берілген. Ежелгі грек, Рим елдерінде шешендік өнерді риторика деп атаған. Шешендік сөздердің алғашқы үлгілерін халық ауыз әдебиеті туындыларынан, ертегі аңыз әңгімелерден, өлең, жыр, дастандардан ұшыратамыз. Осы сөз өнерінің кең қанат жайып, орнығып дамуында тапқырлық пен шешендіктің тамаша нұсқалары, жыраулар толғаулары, айтыстар мен мақал мәтелдердің орны ерекше. Шешендік өнердің қалыптасу кезеңін ғалымдар 5 кезеңге бөліп қарастырады. Бірінші, 12-ші, 13-ші ғасырлар Майқы би мен Аяз биден басталады. Екінші, 14-ші, 16-ші ғасырлар Асан Қайғы мен Жиреншенің кезеңі. Үшінші, 17-ші және 18-ші ғасырлар ел қорғасқан шешендер, қазақтың үш биі. Төртінші, 18-ші ғасырдағы хан сұлтандарға қарсы шешендер, Жәнібек, Тарақты тағы басқалары. Бесінші, 19-ші ғасырдағы би болыстарға қарсы шешендер, Махамбет батыр, Исатай, Сырым батырлар. Шешендік өнер мазмұнына қарай шешендік арнау, шешендік толғау, шешендік дау деп 3 топқа бөлінеді. Енді балалар, мына бір тапсырманы орындап көрейік. Тапсырманың шарты төмендегідей: сұраққа жауап бере отырып, автор стиліне сүйеніп, өз нұсқаңызды жазыңыз. Сіздердің алдарыңызда 3 баған берілген. Бірінші бағанда Қазыбек бидің сұрағы жазылған, ал екінші бағанда Әйтеке бидің Қазыбек биге берген жауабы жазылған, ал үшінші бағанда сіздер менің жауабым дей отырып, өз нұсқаларыңызды жазасыздар. Жауаптарыңызға міндетті түрде шешендік сөздердің үлгілерін қолданасыздар. Автор стилін сақтайсыздар, сұраққа жауап бересіздер және бұл шығармашылық жұмысты орындайсыздар. Қане балалар, сіздерге сәттілік. Енді балалар, сабағымызды бекіту мақсатында өзін-өзі тексеру сұрақтарына ойланып көрейік. Не себепті елбасымыз 3 бидің орны ерекше дейді? Шешендік сөздердің қалыптасу кезеңдері нешеге бөлінеді? Шешендік сөздерді қазіргі өмірде қолдануға болар ма еді? Асыл маржан ару мойнына, алмас қылыш ер жігіттің қолына жарасатыны секілді, сөз асылы да өз орнында құнды. Халқымыздың сонау ғасырдан бері сақтап келген шешендік сөздердің тәрбиелік мәні өте зор. Оны керек жерінде жаратып, жасартып, әлденеше ұрпаққа жеткізу, әрине ол біздің қолымызда. Олай болса, атадан қалған асыл сөзімізді қастерлеп жүрейік балалар.
Келесі сабағымызда кездескенше сау болыңыздар.